Бүгін күгін басқа күннен өзгеше. Мұның мәнін жеткіз алмас сөз неше. Мұна күнді тез өткізер баршадам, уақыт мәнін ерте тұрып сезбесе. Қайырлы таң, ардақты ағайын. Әр күніңізді бізбен бірге өткізіңіздер. Таңдарыңыз қайырлы болсын. Сәрсенбінің сәтті таңында сіздерді қызықты ақпарлармен таныстырып, сырлы сұхбат, әуезді ән сыйлаймыз. Сонымен бағдарламамызды бастадық. Бүгін тамыз айының 2-ші жұлдызы, сәтті күн сәрсенбі ағайын. Ал эфир тізгінде менің әріптесім Есбол Төлеміс және мен Ақбаян Мұратқызы. Олай болса, Ақбаян, таңғы бағдарламамызды таңғы жаттығумен бастайық. Шынығып, шымыр болыңыздар. Қайырлы таң көрермендер, сіздермен бүгін жаттығу жасайтын Арденс би студиясы. Забыть имя твое. Pretty, pretty girl, yeah. Pretty, pretty smile, yo. Славно на батуте скачет сердце мое. И до рассвета пусть горит любовь, любовь. И без ответа все оставлю вновь и вновь. И не важно где, сейчас и с кем ты шепчешь комплимент. Походка. Мне сейчас нужна большая лодка. Мы уплывем с тобой на Бора-Бора. Или сойду с ума я очень скоро. Alright. Pretty, pretty girl, yeah. Pretty, pretty girl, yo. Мне не забыть имя твое. Pretty, pretty girl, yeah. Pretty, pretty smile, yo. Словно на батуте скачет сердце мое. И до рассвета пусть горит любовь. Сіздермен бірге болған Арденс би студиясы, сау болыңыздар. Құрметті көрермендер, бұл қайырлы таң бағдарламасы. Ұйқыларыңыздан оянсаңыздар, терезеге телміріп, қолайсыз ауа райын көріп, ешқандай көңілгелеріңізді түсірмеңіздер. Өйткені біз әрдайым сізге қызықты ақпар, жаңа бейнесюжеттер көрсетіп, көңілгелеріңізді көтеруге дайынбыз. Я дұрыс айтасын Ақбаян, далада жаздың жайма шуақ, әсем келбеті, күн бірде ыстық, бірде нөсерлетіп жауын жауат, алайда оған ешқандай көңілгейді түсіріп қажеті жоқ. Бірақ бұған бола көңілгейді түсірмейік, арайлы танымыз атты, бүгінгі күніміз тек сәтті болсын ағайын. Үйіміздің сәнін келтіріп қана қоймай, жанымызға жылулық сыйлайтын үй гүлдерін өсіру барысында ерекше күтімді қажет етеді. Ендеше қарапайым ғана гүл өсіру және оның әдіс тәсілдерін білген жөн. Олай болса, гүл өсірудің қыр-сырына тоқтала кетейік. Қазір әдемліктің нышаны айналған гүлдерді отырғызатын маусым. Әдемі жайнаған гүлдерге қарасаң көзің тоймайды. Кез келген өсімдікті әсіресе гүлді отырғызбас бұрын топырақты дайындап алу керек. Сіздің ауланыздың жері құнарлы болмаса, күз мезгілінде белгіленген аймағыңызға қорда сүйіп қойғаныңыз дұрыс. Олардың бойында ылғалдықпен қоса нәлендіретін заттар болғандықтан бірте-бірте топыраққа еніп құнарландырады. Шұңқыр қазып алу керек, одан кейін шұңқырға аздаған жылы су құйып өсімдікті отырғызыңыз. Шұңқырға топырақ түсіріп, айналасын нығыздап жабыңыз. Шұңқырдың ішіне топырақты құрғату үшін аздаған ірі құм тастарды тастасаңыз болады. Оған қоса күн салсаңыз, гүліңіз тез және сәнді болып өседі. Гүлдердің түрлері де маңызды рөл атқаратынын есіңізге саламыз. Сондықтан гүл отырғызбас бұрын олардың түрлерін, өзіндік ерекшеліктерін біліп алғаныңыз жөн. Гүлдерді қалай болса солай отырғызуға болмайды. Алдын ала жоспарлап барып, еккеніңіз жөн. Гүліңіз ұзақ уақыт жайқалып тұрсын десеңіз, әр уақытта бір ататын гүлдерді таңдаңыз. Пиастексес өсімдіктер тез жайқалып кейін таралып өседі. Сонымен қатар гүл жиі суаруды қажет етеді. Гүлдерді отырғызбас бұрын оны өсіруде алдын ала жақсылап ойланып алуыңызға кеңес береміз.
Уралдық мүсінші Болатбек Баймағамбетов 5 жылдан бері ағаштан түрлі кәдесыйлар жасаумен айналысуда. Он саусағынан өнер тамған шебер пайдасыз қалған ағаштардан түрлі мүсіндер жасап, қаламыздың мәдениетіне атсалысуда. Я айта кету керек, Уралдық мүсінші бұған дейінде Қазақ хандығының 550 жылдығы және Женіс күніне орай туған қаласына арнап бірнеше кәдесый тартқан болатын. Ал бірнеше жыл бойы ол өлі ағашқа айналған теректі жонып, батыр мүсінін жасап шығарған болатын. Уралдық мүсінші Болатбек Баймағамбетов 5 жылдан бері ағаштан түрлі кәдесыйлар жасаумен айналысады. Он саусағынан өнер тамған шебер пайдасыз қалған ағаштан мүсін жасап шығаруды осыдан бірер жыл бұрын ойға алыпты. Мүсіншінің айтуы бойынша осыдан 2 жыл бұрын Мәншік Мәметова аялдамасы маңындағы қурап құлау алдында тұрған теректі жонып батыр мүсінін жасап шығарған. Автор туынды ел қорғаны болған қазақ батырларының жиынтық бейнесін көрсеткенін айтады. Тірі ағаштарға ондай зияным жоқ та, оларға жақындамаймын, потому что тірі ағаш ол өсіп тұрған нәрсе, көлеңке қаламыз. Бұл ағашты кезінде мында өрт болған ба, сол кезде кесіп тастаған екен, кесіліп тұрып осылай деп шығу тұр ма, кесіліп тұрды. Содан мен өзім қаламыз қаның кетіп тұр дейсің. Иә, мен біздің өз қала әкіметімен соны келісіп жаяу жүріп көптеген қалада теректер қарап жаңағындай, ну ашық кісі көп жерлерге үлкен проспект сондай жерлерден теректер қарап, сол кезде фотоға түсіріп жаңағы эскизін жасап алып барып беріп едім. Бұл жолы қолынер шебері Қазақтың ұлттық киімін киген қазақ қызын сомдайды. Ол қаламыздағы баспахана аялдамасында 15 шақты күннен соң бой көтеретін болады. Сонымен қатар алдағы уақытта тұрмысқа қажетті қарапайым бұйымдардан бастап балалар алаңына, саяжайға қоятын түрлі ағаш мүсіндерін ойып жасайды. Болашақта олар қала көшелері мен саябақтардағы қураған ағаштарға жан бітірсек деп армандайды. Құрметті көрермендер, енді қайырлы таң бағдарламасының тілшілері дайындаған кеңеске кезек береміз. Жалпы күннің аптап ысуы адам денсаулығына зиян екенін бәріміз білеміз. Денсаулық сақтау саласының мамандарының айтуынша, егер күн 35 градустан жоғарылайтын болса, ағзамыздағы термореттегіштер механизмі бұзылады екен. Я, салдарынан түрлі аурулар да пайда болуы мүмкін. Әсіресе бастан күн өтуі қауіпті дейді мамандар. Жазда күн ыстығынан қалай қорғану керек? Бірге біле отырайық. Күн астында жүрмеу керек. Күннің қатты қызатын кезеңі сағат 12-ден 17:00-ге дейін. Осы уақыт аралығында көлеңкеде болған жөн. Мүмкіндікке қарай мұндай уақытта көшеге шықпауға тырысу керек. Күн сәулесінен қорғану мақсатында жиекті қалпақ киген дұрыс. Әсіресе 55 жастан жоғарыларға төбені көлегейлеу әйел еркегіне қарамастан бірдей міндетті. Әйелдер қолшатыр ұстаса да болады, одан ұялудың қажеті жоқ. Өйткені ол жаңбырда ғана емес, күн ыстықта да керекті құрал дейді дәрігерлер. 30 градустан жоғары қапырық барлық жастағыларға қауіпті. Әсіресе балалар мен қарттар мұндайда осалдау келеді. Ыстықта асқынған сырқат түрлері күшейіп, қозуы әбден мүмкін. Бұл көлік жүргізушілері үшін де қауіпті. Өйткені температура жоғарылағанда адамның назарда ұстау қабілеті нашарлайды. Сондықтан жүргізушілер ыстықта шаршаңқы, абдыраңқы болады. Ыстыққа төтеп беру үшін сұйықтықты көп ішіп, жеміс-жидек жеген абзал. Жеміс-жидек минералдық тұздар мен дәрумендердің басты тасымалдаушысы. Жеміс-жидекті көптеп жей беру керек, ал суды қайнатып ішкен дұрыс. Бірақ ол қатты суық болмауы тиіс. Ондайда тамақ аурулары асқынып шыға келуі ықтимал. Сондай-ақ жазда ашық түсті, синтетикалық емес, таза матадан тігілген киім киюге қажет. Өйткені ауа өткізгіш мұндай киім денені демалдырып, дерматит пен бөртпелердің пайда болуына жол бермейді. Қапырық ыстықта мүмкіндігінше күні бойына душ қабылдағанға не жетсін. Бұл да пайдалы. Дәрігер әсіресе жүрек қан тамырлары жүйесі осал науқастарға аса сақ болу керектігін ескертеді. Өйткені күннің күрт құбылуы бірден ысып, бірден суығы ондай науқастарға демде әсер етеді. Сондықтан олар белгіленген дәрі-дәрмегін уақытында қабылдап, сақтанып жүргені өте дұрыс. Далам менің тыныштыққа сый тартқан, қалам менің тыныштық деп күй тартқан. Жер шарының тыныштығын сақтаған, қайырлы таң, ұлы таңым шат заман. Ақ таңның арайлы шапағын бізбен бірге қарсы алған көрермендерімізге сәлем жолдаймыз. Ал біз бағдарламамызды қолөнер айдарымен жалғастырамыз. Инемен жіпті өмірінің бір бөлшегі санайтын Інжу Еділ қызы бала кезден киім кешек.
кесте. Көрпетігіп жасынан құрақ-құрап, істігімен айналысыпты. Бәрі әжемен ананың ізімен жалғасып келеді екен. Бүгінде құрақ-құраумен екінің бірі айналыспағанымен, осы бір өнерді қыз жасауынан ғана кездестіруге болады. Нақтырақ айтсақ, қыздың көрпе төсегіне анасы міндет түрде құрақ-көрпе жастығын қосады. Бұл қыз жасауының негізгі бөлігі. Неге міндет түрде құрақ-көрпе қосады? Сұрақтың жауабын іздеп көрдік. Қол өнері кілемде, сөз өнері өлеңде дейтін қазақтың қол өнерінің ертеден келе жатқан бір түрі. Төл өнері құрақ құрау. Қалған маталардың қиындысын жарамсыз етіп тастауды ысырап деп біліп, бір кәдеге жаратудың есебін тапқан. Мата қалдықтарын бір-біріне жалғап тігу арқылы құрақ құрау өнері дүниеге келген. Уақыт өте келе құрақтың түрлері дамыды. Қол өнер шеберлері құрақ тігісін қарсы құрақ, шырша құрақ, шаршы құрақ деп үш түрге бөледі. Осылайша мата түрін өзгерте отырып, түрлі өрнектерді өмірге әкелуге, құрақ құрау кезінде ою өрнек пен өлшемге ғана емес, мата түсіне де аса зор мән берілген. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз де кез келген қолөнер бұйымын жасау үшін алдымен оның нұсқасы болу керектігін айтады. Алдымен құрақтардың үлгісін ойында пісіріп алып, іске кіріседі екен. Мен енді 3 жылдан бері осы кәсіппен айналысам. Қыз жасауын жасаймын, құрақ көрпелерді, құрақ жастықтарды. Көбіне кісілер деген сол қыздар тұрмысқа шыққанда келіп, соны жасап беріңіз деп сұрап атады, сондайларды істеймін. 3 жыл болды, осы жұмыссыз үйдемін. Енді қазақтың қол өнері ертеден келе тұрған. Осы енді құрақ көрпелер енді деген екі техника бойынша жасалады ғой. Біреуі деген мозаика, екіншісі деген қазақтың ою өрнегі, көбіне аппликация түрінде жасаймыз. Енді түрлі осы біздің қаламызда бар маталарды қолданамыз. Көбіне мақпал, велюр матасын, соны деген қазір енді жаңа кішкене немен техникасымен жасаватырық, мата немен велюр матасын, атлас матасымен екеуін үйлестіріп. Енді ол құрақ көрпенің жақсы болып шығуы түс үйлесімдігіне байланысты. Соның түстерін келтіріп, жасап шығарватамыз осылай. Құрақ құрау адамды шыдамдылыққа, үнемділікке, шеберлікке үйретсе, адам бойындағы бұл қасиеттер қас шеберді тәрбиелеп, дарыны мен білімін арттыруға мүмкіндік береді. Бояуларды ажыратып, олардың бір-бірімен үйлесім табуын түсінуге, тануға шыңдайды, тазалыққа, әсемдікке бейімдейді. Адамзаттың жан дүниесін байытып, логикалық, геометриялық, пәлсапалық ой өрісін кеңейтеді. Құрақ жабдықтар тек әдемілік үшін жасалмайды. Ертеден сиқырлы күштерге сенетін қазақтар құрақтан тігілген заттар да оның иесін тіл көзден сақтап үйіне бақыт алып келетіндігіне сенген. Ал ең бастысы, құрақ-құрақ бұйымдар отбасының татулығын сақтап берекесін арттырады екен. Бүгін біздің студиямызда қонақта жас спортшы. Мәскеу қаласында өткен каноэ мен байдаркада еске есу жарысы бойынша екінші орын иегері Казанина Антонина. Антонина, біздің таңғы қонақжай студиямызға қош келдің. Таңғы көңілгейін қалай? Рахмет, бәрі керемет. Женісің құтты болсын дейміз тағы да. Сұхбатымызды бастамас бұрын бейнезіке назар салайық. Шілденің 21-23 аралығында Мәскеуде өткен каноэ мен байдаркада еске есуден жасөспірімдер арасындағы Ресейдің ашық чемпионатына қатысқан жас жерлестеріміз олжалы оралды. Аталмыш жарыста қаламыздағы нөмірі 1-ші Олимпиада резервінің мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің 5 тәрбиеленушісі өңіріміздің ғана емес, еліміздің де намысын абыроймен қорғады. 200, 500, 1000 метрлік қашықтықтар бойынша сынға түскен жерлестеріміз 6 медаль де еншіледі. Оның төртеуі күміс, екеуі қола. Қоржынға Антонина Казанина, Маша Бравкова, Наташа Донскова жүлде салды. Балаларының жетістіктеріне қуанған ата-аналар олардың осынау жарысқа баруына мүмкіндік жасағаны және дайындағаны үшін нөмірі 1-ші Олимпиада резервінің мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің директоры Қанат Рахметовке, бапкерлер Виталий Астафьев пен Елена Бравковаға өз ризашылықтарын білдіруде. Антонина, енді өзіне кішкене тоқталып кетейік. Жалпы қай мектепте оқисың? Спортпен қашаннан бері шұғылданып келесің? Мен 17-ші мектепте оқимын. Спортпен 14 жасынан бастап айналыстым. Тамаша. Ал осы
Кеше ғана өткен байқау жөнінде сөз қозғасақ, 20 мен 23 аралығында Мәскеуде болған жарысқа қалай жолдама алдың? Қазақстаннан қанша спортшы қатысты? 420 спортшы қатысты. Содан мен жақсы нәтиже көрсетіп, Мәскеуде орын, үшінші орын алдым. Керемет, жарайсың. Қандай қиындықтар болды жарыс барысында? Иә, қиындық болды, себебі ресей спортшылар жақсы дайындалды осы жарысқа. Бірақ та біз де жаман емес өнер көрсеттік. Керемет, жарайсың. Енді бұндай жақсы дайындалған спортшылардың арасынан оза шабу бұл әрине үлкен жетістік. Тағы да жеңісің құтты болсын дейміз. Антонин, неліктен осы спорт түрін таңдадың? Бүгінде қай спорт мектебінде жаттығасың, жаттықтырушыларыңды атап өт? Осы спортқа мені әкем алып келді. Жаттықтырушыма алғыс білдіремін. Астафьев Виталий Константиновичке, және де осы Серік Роланович, және Қанат Дүйсенұлы, соларға көп-көп рахмет айтқым келеді. Олар болмаса. Иә, осындай нәтижеге жеткенім, осы күнге жеткенім сол кісілердің арқасы дейсің, иә? Жалпы қолдау білдірген жандар. Жақсы. Осыдан басқа қандай жетістіктерге жеттің, қай елдерде бақ сынастың? Мен Әзербайжанға, және де Өзбекстанға, Алматыға да бардым. Солардан да орын алдым. Қай жерге барса да жүлдесіз қайтпайтын Антонина қызымызға жарайсың дейміз. Бәрекелді. Енді Антонина, бос уақытыңды қалай өткізесің жалпы? Бос уақытында мен өлең айтам. Осы мен Дина Нұрпейісова деген мектепті бітіріп, фортепиано және вокал классында білім алдым. Тамаша. Осы спорт, бұл спорт түрінен басқа, тағы қандай спорт түрі жанына жақын саған? Жоқ, басқа спортпен айналыспайым. Маған осы гребле және каноэ на байдарках деген спорт ұнайды. Байқап тұрғанымыздай, Антонина, қазақ тілінде жақсы сөйлейді екенсің. Неше жастан бастап қазақ тілін үйрендің? Мен балабақшадан бастап қазақ тілін үйрендім. Міне керемет. Сосын мені қазақ мектебіне берді. Мен 8 жыл оқып, осы жылы орыс мектебіне көштім. Сенің атаныңа рахмет, қазақ тілін үйретіп жатқан. Иә. Не себептен мұндай шешім қабылдадыңыздар? Сені қазақ мектебіне не себепті берді? Себебі мен Қазақстанда тұрып, қазақ тілін міндетті білу керекпін. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дейді. Керемет, қазақ тілін тек біліп қана қоймай, пәндік олимпиадаларға да қатысқан боларсың мектеп қабырғасында. Мен қазақ тілін және әдебиет олимпиадасына қатысып, үшінші орын алдым. Керемет жетістік әрине. Жалпы, алда қандай байқаулар күтіп тұр сені, тағы жарыстар қандай? Мен Азияға қатысып, лицензия алып, осы Токиода өтетін олимпиадаға қатысқым келіп тұр. Керемет, саған алдағы байқауларында жүлделі орынмен қайтуыңа тілектеспіз. Кіл жүйрікте, кім жүйрікті анықтайтын байқауларда әрдайым Антонинаның бағы жанып, жүлделі қайтсын деген тілек білдіреміз. Еліміздің көк байрағын әркез биікте желбіретіп, біздің жалпы Батыс Қазақстанның намысын төрткүл дүниеге паш етуіне тілектеспіз. Рахмет. Антонина, бізге келіп, сұхбат бергеніңе көптен көп алғыс білдіреміз. Әрдайым жеңістерің көп болсын. Рахмет. Антонин, сен тек биік шыңдардан көрейік, жаңа өзің айтып отқандай, Токио олимпиадасын бағындыруына шын жүректен тілектеспіз. Рахмет. ТДК Хрик арнасын күн сайын тағатсыздана күтетін қадірменді көрермен, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Бүгін тамыз айының 2-ші жұлдызы, сәтті күн сәрсенбі ағайын. Әр күндеріңіз сәтті болсын, асқақ армандарыңыз, мақсаттарыңыз орындала берсін демекпіз. Ендеше біз бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. ТДК Хрик арнасы қосулы болсын. Тоқта, кез келген тәуекелге дайын болыңыз. Шешінген судан тайынбас дегендей, алдыңызға қойған мақсатқа жету жолында тәуекелге бара білуде керек. Торпақ, сізді барынша қиын,
бірақ сол қиындығына сай сыйы да үлкен бір шаруа күтіп тұр. Оны ойдағыдай орындап шығуға кәсібіңізге деген шексіз махаббатыңыз көмек болмақ. Егіздер, қай істе болмасын асығудың қажеті жоқ. Оның орнына дұрыстап ойланып, әр істі ой елегінен өткізіп алғаныңыз дұрыс. Шаян, бүгін тағдырдың тамаша сыйы аз болмаса анық. Күтпеген жерден жақсы ұсыныстар түсуі ғажап емес. Арыстан, жұмысыңызға шын беріліп істесеңіз, сізді үлкен мүмкіндіктермен тосын сый күтіп тұр. Айналаңызға көп жалтақтамай, өзіңізді жұмысыңызға арнаңыз. Бекеш, бүгін бекеш жұлдызымен туылған жандар үшін қайғырынан алып қарасаңыз да, тек сәтті де тәтті болмақ. Қызметте де, оқуда да, жанұяда да, жеке өміріңізде де тек қуаныш пен бақытқа бөленесіз. Таразы, бүгін таразы жұлдызымен туылған жандар үшін қай істе болмасын қолайлы. Көптен бері жете алмай жүрген армандарыңыз бүгін шындыққа айналуы да ғажап емес. Мұндай сәтті уыстан шығарып алмаңыз. Еңбектеніңіз, арманыңызға жетіңіз. Сары шаян, өміріңіздегі қарбаластан біраз бой жазып, демалып алуға толық құқыңыз бар. Өзіңізді жұмысқа жеге бермей, бір уақыт өзіңізге көңіл бөліңіз. Денсаулығыңызға қараңыз. Мерген, қай істе болмасын сабырлықтан табылыңыз. Сабыр төбі сары алтын екенін естен шығармауға тырысыңыз. Айналаңызда болып жатқан жайттарға мұқият болып, бәрінде асығыс шешімнен бұрын ой елегінен өткізу керектігін ұмытпаңыз. Тауешкі, қаржылық жағдайыңыз сіз ойлағандай еш қиындықсыз болады. Жаңа ұсыныстар түсуі мүмкін. Кез келген жаңа бастаманы еш күдік күмәнсіз бастап кете бергеніңіз жөн. Сәттілік сіздің жағыңызда. Суғиғыш, суғиғыш жұлдызымен туылған жандар үшін бұл барынша табысты күн болмақ. Дегенмен біраз уақытыңыз жақындарыңыздан жырақта өтуі мүмкін. Ал бұл уақытта кімнің адал дос, кімнің амал дос екенін ажыратып алу қиынға соқпайды. Балықтар, армандарым орындалмады деп көңіліңізді бекер түсірмеңіз. Армандар орындалады. Тек оған жету үшін сізде қадам жасауыңыз қажет.